өз стилімізде әзілдер жалғастырамыз. Сонымен ормандағы құстардың әңгімесі. Ойбай, қайда жүрсің кешігіп? Ой, қай ішіп қалдық қой. Сәл қатты жаңана сергек деген шығыпты ғой, түсіріп алады да ұяңға штраф жібереді бірден. Ойбай, орманда қандай жаңалық болып отыр? Ойбай, орманда жаңалық көп. Өткенде орманда сайлау болды ғой. Қош? Аха. Ойбай, сайлауда бүкіл құстардың маскасы шешілді. Орманның антын білмейді ешқайсысы. Сонда кім бар ғой? Кішкентай шымшық бар ғой. Бір ауыз сөзбен депутат болып кетті ғой. Не деді сонда? Орманға бүркітке ескерткіш қою керек деп өтті, депутат болып кетті ғой. Бірден ба? Бірден ғой. Ойбай. Сосын ол ештеңе емес, біз орманда андай заң қабылданып кетеді ғой. Балапандарды шыққа болмайды дейді. Қош қысаң, қыс құқығыңнан айырамыз дейді ма? Бірден бірдеңе шығып тұр сондай. Ой, қалай сонда? Мен ойлаймын, біз көзіміз ашқаннан басымыздан шығып кеткен жоқ па? Соны түсінбейді ғой, біздің бұрын орманның бұрыннан келеатқан ол салт дәстүр ғой. Біз әкелерімізден кезінде жұмыртқамызды шығып сүйіп шығарған емес пе? Соны өзгертуге болмайды негізі. Орманға өткенде арлан келді ғой. Қош. Ойбай, бәрін жинатты, мен вакцина қарсымын деді ғой. Ойбай. Мен балаларыма, балапандарыма салдырмаймын деді ғой. Қош. Иә. Ойбай, сонда арлан сөйтіп айтпа. Арлан кәдімгі айтты. Біздің орманымызда осындай арланы барлар қуанатта маған. Осындай арландарды тыңдауымыз керек. Соны айтамын. Біз қақтағы жоқ орманнан қашып кеткен шакалдарды тыңдаймыз да керек. Соны айтамын. Осындай арландарды неге тыңдамаймыз деймін. Соны айтамын. Осы ана кімді білесің ба? Бөлтірікті. Өткенде не істеді? Өзінше орманның билігіне қарсы шығам деп. Ана боксер ма? Жоқ, ана төбелес етін деп. Өткенде бір ұстатысады ғой. Ана тырнама біреуге ғашық болды, біреуге күйеуге шығып кетті ғой, төбелесіп жүргенше. Иә. Соны істеді, орманның билігіне қарсы шықты. Апарттан не істеді? Не істеді? Алтай зоопаркке жауап тастады. Кім? Үкі? Қош? Шәріп. Апартта жауап тастады, не болды? Ойбай. Мына карантин бар ғой. Карантин мына біздің бұлбұлдарға обал болды ше. Соны айтамын. Жылы жаққа ұша алмай қалдық ғой, обал болды мына карантин. Ойбай, сен білмейсің ба не? Нені? Ойбай, ұшқаны былай тұрсын, олар көшіп жатқан жоқ па? Қош? Иә, жылы жаққа. Жылы жаққа көшіп жатыр ма еще? Біреу шақырады дейді ғой. Иә, анау сырт жаққа барады, айтпақшы біреу шығыпты ғой, қасқыр. Бүкіл бұлбұлдар соңғы алдына барып өлең айтады дейді ғой. Ойбай. Өткенде де Дубайда да барып бір ақсақ киік туғанын жүргізіп қайтқан деймі. Сондай бір. Иә, сондай. Бірақ не істейміз, бүрлерді өсектеп жүреміз да. Бірақ осы күнімізге шүкір етейік дейді. Осы күнімізге жақсы ғой. Құдай қаласа, қой үстіне бозторғай ұялаған заман болады. Бозторғайдың аяғы ауыр дейді ғой.